Жазғы демалыс балалардың жұмсалған күшінің орнын толтыру, денсаулығын нығайтып оларды сауықтыру кезеңі екені сөзсіз. Сол себепті бұл уақытта балалардың жан-жақты дамуына аса басымдық беріледі. Бүгінде қала бойынша неше жазғы сауықтыру лагері жұмысын жолға қойған. Тамыз айының соңына дейін қанша бала лагерге барып үлгереді? Жазғы сауықтыру лагерлерінің тыныс-тіршілігі қандай? Осы сұрақтарды бүгінгі алдаспанның еркін алаңында талқылаймыз. Армысыз қымбатты көрермен, эфирде алдаспан телехабары және менің жүргізушісі Саягүл Семейхан. Алдымен тақырыпқа тұздық болар, сюжетке зер салайық. Балалардың жазғы демалысын тиімді ұйымдастыру мақсатында Жасқанат лагерінің жұмыс дегеніне биыл 13 жыл. 36-шы мектеп жанынан құрылған сауықтыру лагері балаларда 5 маусым бойына қабылдамақ. Оның аясында 400 бала қамтылады деп жоспарланған. Қазір жазғы лагердің 3-ші маусым өтуде. Қазіргі таңда лагерде барлық жағдай бар, материалдық базасы толықтырылған, қажетті ыдыс-аяқ, жаңағы төсек жабдықтары түгел-түгел қамтылған. Қазіргі балаларға демалатындай барлық мүмкіншілік бар. Бес уақыт 10 күндік жоспарлы жаңағы өзіміздің асханаға белгіленген мәзірі бойынша балалар бес уақыт тамақтанады. Барлық тамақтың сапасы жақсы. Айта кетейік, лагерге 7-15 жас аралығындағы көп балалы және әлеуметтік осал топтағы отбасылардың балалары қабылданады. Олар тек Семей қаласынан ғана емес, қала аумағына қарасты ауылдық округтерден де келген. Демалысты сәтті ұйымдастыру үшін балалармен 3 тәлімгер және 1 аға тәлімгер жұмыс жасайды. Лагер қабырғасында жазғы бассейн мен түрлі үйірмелер қарастырылған. Қазіргі таңдағы ата-ананың бірінші проблемасы болып тұрған телефонсыз демалысты ұйымдастырып жатырмыз. Әрбір 10 күнге 10 түрлі іс-шара жоспарланады алдын ала. Сол жоспар бойынша мысалы 3-ші күні ата-аналарға арналған ашық есік күні, сол күні ата-аналар келіп балаларының өнерлерін тамашалайды. Оқушылар жас ерекшелігіне қарай бастауыш, орта және жоғары топ болып бөлінген. Әр күнге түрлі шаралар жоспарланған. Балалар ойын ойнап, бой сергітіп қана қоймай, білімдері мен шығармашылық қабілеттерін шыңдайды. Лагер демалушыларының бірі Еркежан Қабжапарова да достарымен кезекті сайысқа дайындалу үстінде. Мен орта топтан бұрымдықы сайысына қатысамын. Ол бұрымдықы сайысының бір кезеңі, ол қолдан көлек жасау. Біз қадынғы ойнайтын картадан көлек жасап жатырмыз. Бұл көлекті жасау үшін бізге 6 дана карта қажет болды. 5 маусымдық жазғы сауықтыру лагерінің бір маусымында 80 бала демалады. Балаларға арналған жазғы демалыс ошағы соңғы ауысымын 14 тамыз күні қорытындыламақ. Қымбатты көрермен, осы ретте бүгінгі еркін ой алаңында талқылайтын тақырыбымызды еске салайын. Балалардың жазғы демаласы. Дәл осы тақырып төңірегінде ой өрбітетін студия сарапшыларымен таныс болыңыздар. Мәдина Дулатқызы, Семей қалалық білім бөлімінің маманы. Әсем Мырзабекова, қала сыртындағы Жасқанат жазғы сауықтыру лагерінің басшысы. Азали Увалиева, тәрбиеленуші, кішкентайымен біздің бөбек бүгін студиямызға. Және де Бибігүл Есімханова, қала сыртындағы Радуга жазғы сауықтыру лагерінің тәрбиешісі. Құрметті ханымдар, студиямызға қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Енді жазғы демалыс барлығымыз білеміз, бала үшін денсаулығын нығайтуға қолайлы кез. Дәл осы кезді оңтайландырып, сіздер жолға қойып, бүгінде игі жасап жатырсыздар. Ол балалардың жазғы лагері. Алғашқы сұрақты Мәдина ханым өзіңізге қойсам, жалпы қазіргі таңда қала бойынша қанша мектеп жасындағы бала бар, олардың қаншасы лагерге барып жүр? Армысыздар, бізде қала бойынша барлығы 68 мектеп бар. Сол 68 мектепте бірінші 10-шы сынып аралығында 48 мыңнан астам оқушы бар. Жаңағы 100% осы оқушыларды қамтылу жоспарлануда. Бізде жазғы кезінде балалардың демалысын ұйымдастыру, ол жаңағы Қазақстан Республикасы премьер-министрінің 2020 жылғы 14 қаңтардағы номер 1 өкіміне, яғни жазғы 2020-2023 жылдарға арналған оқушылардың демалыс кезінде сауықтыру демалысын және де бос уақытын жұмыспен қамтылуын ұйымдастыру туралы өкімі бар, сол өкімге сәйкес жүзеге асырылатын болады. Бізде ең алдымен қала сыртындағы лагерлерді дайындауға жаңағы арнайы комиссия құрылды. Сол комиссияның шеңберінде іс-шаралар жоспары бекітілген болатын. Бізде
қала сыртында 3 жазғы сауықтыру лагері орналасқан. Оның біріншісі жаңағы номер 36 мектептің тенгеріміндегі жасқанат жазғы сауықтыру лагері болса, екіншісі балалар мен жастардың шығармашылық сарайындағы Радуга жазғы сауықтыру лагері. Және де біз мемлекеттік жекеменшік әріптестік шеңберінде Айналайын Камп жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің лагерімен жұмыс жасаймыз. Осы үш қала сыртында орналасқан лагерлерге бюджеттен жаңағы 53 миллион 51 мың теңге бөлінген болатын. Яғни жолдама құны бір балаға 10 күнге 51 мың теңгені құрады. Яғни бұл дегеніміз көп балалы отбасы және әлеуметтік осал топтағы. Иә, әлеуметтік осал топтан шыққан 1205 баланы қамтыдық. Жақсы. Шын мәнінде бүгінде облыс бойынша да бір қатар шаралар атқарылып жатыр екен. Осы ретте дерек ретінде айтып өтсем, 15 маусымнан бастап Алакөл жағалауындағы жазғы лагері жұмыс істеуде. Жалпы Ұржарайым жазғы лагерінде 11-ші және 14-ші жас аралығындағы 720 балаға тегін жазғы демалыс ұйымдастырып жатыр екен. Сауықтыру ұзақтығы 10 күн. Дәл осындай шартпен, дағдымен осы Семей қаласында да жұмыс атқарылып жатыр, иә? Иә. Бізде жаңағы 8-ші шілде мен 18-ші шілде аралығында жаңағы ауылдық мектептердің, осы Семей өңірі бойынша ауылдық мектептердің 40 жаңағы белсенді оқушылары, озат оқушылары, жаңағы Үржар ауданында орналасқан Қабанбай ауылындағы Үржарайым лагеріне барып келген болатын. Міне күні кеше ғана келді. Оқушылар бәрі риза, ата-аналар өздерінің ризашылығын білдіріп жатыр, барлығы ұнады. Иә, демек әлеуметтік осал топтағы отбасылар мен көпбалалы отбасылардан бөлек белгілі бір жетістікке жеткен олимпиада жүлдегерлерде кезеңінде өздерінің жазғы демалыстарын оңтайлы өткізіп жатыр. Оның алдында Алматы қаласына барып келді. Онда Айналайын лагеріне тағы да осындай 40 озат оқушыны апарып келдік. Жақсы. Енді осы өзіңіз айтып өттіңіз ғой, қалаға қарасты үш лагер жұмысын атқаруда, оның бірі жасқанат жазғы сауықтыру лагері және де Радуга жазғы сауықтыру лагері. Бүгін міне арнайы мамандар басшы тіпті Әсем ханым келіп тұр. Осы ретте мен сізге бүгінгі лагердің тыныс тіршілігі қандай деген сұрақ қойғым келіп тұр. Жалпы өзіңіз қандай баға берер едіңіз? Армысыздар, көпшілік. Енді жаңағы сюжетті көріп өткенде, номер 36-шы мектеп тенгеріміне берілген қала сыртындағы жасқанат жазғы сауықтыру лагері 13 жыл бойы балалардың жазғы демалысын тиімді қызықты ұйымдастырып келе жатырмыз. Енді лагерға келетін болсақ, лагер Шыршалы, нулы орманның ортасында орналасқан. Ағыс табиғатының ортасында. Ауасы саф, таза, керемет тамаша табиғат көрінісінде, суы мол, құмы ыстық табиғат аясында орналасқан. Балалар өте қызығушылықпен қатысады, келеді балалар. Лагеріміз әр жыл сайын 5 ауысым жұмыс атқарады. Белғы жылы да 5 ауысым жұмыс атқарып, 400 баланы демалтамыз деп жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда 3 ауысым жұмыс атқардық, яғни 240 баланы демалтық десек болады. Әр ауысымда 80 баладан 10 күннен демалып шықты. Енді әлі алда 2 ауысым жұмыс атқарамыз. Жаңағы Мадина Дулатқызы атап өткенде, ең бірінші кезекте сол жағдайы төмен аз қамтылған мемлекет тарапынан әлеуметтік көмек алатын көп балалы отбасының балаларын бірінші кезекте демалтуға тырысамыз. Жалпы енді дайындық жұмыстары қалай жүреді? Жалпы сауықтыру лагеріне жіберу жұмыстары? Әсіресе балаларды. Енді 10 жылдан бері қарата қызмет атқарып келе жатқандықтан балалармен, ата-аналармен тығыз жолдаманы қыс мезгілінен бастап ата-аналар сұрайды. Себебі балалардың денсаулығын ойлайтын, балалардың жазғы демалысын тиімді ұйымдастырғысы келетін ата-ана қызығушылық тудырып, қыс мезгілінен бастап балаларына жолдама алып қояды. Мамыр айында жолдаманың барлығы жабылады, толық орындардың барлығы. Енді жаңағы атап өткенде бізге білім бөлімінен мектептер беріледі. Енді ол жасқанат лагерінде тек қана қала мектептері ғана емес, ол жерде Қазақстанның түпкір-түпкірінен келіп балалар демалады, және ауыл балалары, ауылдан да келіп балалар демалады. Енді
қызу жұмыс жүреді. Май айынан бастап, енді қазіргі таңға дейін ата-аналар звондап, қызығушылық тудырып жатады. Себебі әр ауысым сайын демалып өткен балалар өздерінің әлеуметтік желілеріне салады, ата-аналар келіп көреді, туыстарына, ауылға жібереді. Сондықтан балаларда да, ата-аналарда да қызығушылық өте жоғары. Иә, ата-аналар тарапынан өте жиі еститініміз, ғаламторға қатты қажеттілік артқан, күні бойы интернет желісінде, әлеуметтік желіде отырады дейді. Ал дәл осы 10 күн демалыс кезінде лагерде қалай өтеді? Енді жаңа атап өткенде лагерімізде енді бұл жерде күнделікті әртүрлі балалардың көңілін көтеру мақсатында, балалардың күнін қызықты өткізу мақсатында іс-шаралар өтеді. Таңертеңгі жаттығудан бастап, кешкі би кешіне дейін тәрбиешілер қызмет атқарады. Осыған орай енді жаңа ата-аналардың көбінің де айтатыны осы: балам соткадан демалса екен, балам сотканы көрмесе екен, баламның соткадан көзі ауырды деген ұсыныстары көп айтылып жатады. Біз оны ерекше қолдаймыз ұсыныстарды. Кейде өкінішке орай кейбір балалар осы соткада отырып, қызығушылықтары төмен балалардың қазіргі таңда. Әлеуметтік желіде отырады, ойындар бар әртүрлі. Енді ата-аналарға менің осы тікелей эфирді бағдарламаны пайдаланып айтар едім ата-аналарға. Лагерға келгенде, балаларды демалтуға жіберген кезде, мейлінше сотканы балаларға бермесе екен деп біз осындай ұсыныс айтамыз ата-аналарға. Үнемі мен өзім айтып отырам, мектептерге де, тәрбие орынбасарларына да лагерға келгенде балалар соткасыз келсе екен деп. Әрине, ата-ана болғаннан кейін, баласы алысқа кеткеннен кейін ата-ана алаңдайды. Алаңдайды, иә. Қауіпсіздік үшін баласына сотка береді. Бірақ осыны ата-аналар тиімді ұйымдастырып, балалармен дұрыс үйде жұмыс жүргізсе, барғаннан кейін шаралардың бәріне белсене қатыс, берілген тамақтарды уақытында іш, соткада отырып алма деген сияқты шектеулер қойса, ол нұр үстіне нұр болар еді. Жақсы, енді біз айтамыз ғой, бала қоғамның баға жетпес байлығы, ата-ана тікелей жауапкершілік таныту керек, бірінші ата-анадан қызығушылық пайда болу керек, жалпы баланың капиталына. 10 күн ата-анасынан жырақта болады. Осы ретте қауіпсіздік шаралары кімнің мойнында? Енді үйден алыстап кеткеннен кейін ата-ана міндетті түрде баласы үшін алаңдайды. Жол қауіпсіздігі бар, өрт қауіпсіздігі бірінші кезекте, ол күннен қорғанады, судан. Мысалы, лагерімізде бізде бассейн бар, қаладағы үш лагерді алатын болсақ, соның ішінде жасқана жазасаулық түрін лагерінде ғана бассейн бар. Оның барлығы ата-анаға алаңдаушылық тудырады. Әрине, қауіпсіздік лагер басшысы және тәрбиешілердің қарамағында, міндетті түрде. Таңертеңгі сағат 7-ден бастап, түнгі балалардың бөлмесіне кіргенге дейін барлық жағдайды жасаймыз, қадағалаймыз, қараймыз. Тамақтану кезінде, ойын кезінде, әсіресе балалардың сырт жақта спорттық ойынға қатысқан кездегі қауіпсіздігіне міндетті түрде басымызбен жауап береміз. Иә, бірінші келген күннен бастап қауіпсіздік ережелерін де айтап өтеді жақсы. Иә, бірінші балалар күні келген күні балалармен ұйымдастыру жұмыстарын өткіземіз. Орналасады балалар. Бірінші кезекте қауіпсіздігін айтамыз. Мына жерде бассейн, мына жерде душ тұрады, оның түсетін өзінің белгілі кестесі бар, құрылған. Жауапты мамандар бар, дене шынықтыру пәнінің мұғалімі, мысалы, бассейнде тұрып, оның температурасын өлшеп, қауіпсіздігіне қарап, белгілі бір мөлшермен уақытына қарап, барлығын ұйымдастырамыз. Өрт қауіпсіздігіне байланысты мамандар келеді. Ол кісілерде түсіндіру жұмыстарын жүргізеді, жаднама таратады, көрсетеді балаларға, оның барлығын ұйымдастырылған ол жұмыс. Қауіпсіздік бірінші кезекте. Енді қателеспесем, 7 және 14 жас аралығындағы балалар қамтылады. Және де олар белгілі топтарға да бөлінеді. Иә, әрине, иә, жас ерекшеліктеріне байланысты келген, мысалы, 80 баланы 3 топқа бөлеміз. Бастауыш, орта және жоғарғы топ деп бөлеміз. Өйткені балалардың жас ерекшелігіне ерекше мән беру керек. Шаралары да олардың әртүрлі болады. Жалпы лагердің жалпы жоспарына байланысты шаралар болады және топтық шаралар болады. Тамаша. Енді Әсем ханым, қала сыртындағы жасқанат жазғы сауықтыру лагерінің басшысы ретінде бүгіндегі жұмыстың тәртібін айтып өтті. Десек те, Мәдина ханым, тікелей сіздердің өздеріңіз бас көз боласыздар ғой.
Жиі барып тұрасыздар, қадағалайсыздар. Иә, бізден үнемі ол жаққа жаңағы тәрбие жұмысы бойынша жаңағы тәрбие жұмысының мамандары лагерь басталмай тұрып, лагердің жаңағы ауысымдары өзгеріп отырады ғой. Жаңағы содан өткен сайын біз үнемі әр ауысым сайын қадағалап, бұл кісілерге барып, үнемі байланыста болып, звондап біліп, сондай жаңағы назар, басты назарға алып отырамыз. Жаңағы балалардың жолда жүру қауіпсіздігі, соның барлығы жіті назарда. Жақсы, ортамызда тағы да бір спикеріміз бар. Бибігүл Есімханова, қала сыртындағы Радуга жазғы сауықтыру лагерінің тәрбиешісісіз. Тәрбиешісі дегенде енді балалармен қаншалықты жұмыс істеу оңай, немесе болмаса қиын деген алғашқы сұрақты ойым келіп тұр. Сәлеметсіздер ме? Енді әр баланың мінезі әртүрлі, әр бала ерекше жеке тұлға болып саналғанда кезде есептесек, әр баламен жұмыс жасау кішкене қиындау болады. Өйткені бір бала үйдің еркесі, әр бала өзінің үйінде отырып қалған балалар болады, лагерге мүлде келмеген балалар болады, лагердің тыныс тіршілігін білмейтін балалар болады, интернеттен зависимый балалар болады, телефонда ғана отыратын, ешқандай спорттық ойындарға қатыспайтын балалар да болады. Біз әр түрлі сол балалармен жұмыс жасаймыз, біз әр балаға подход жасаймыз, олармен әр салаға, секцияларымыз бар, құжаттарымыз бар, соларға, үйірмелерге, балалардың бос уақыттарын қызықты өткізуге атсалысамыз. Әр балаға біз енді 10 күн ішінде біз олардың анасы да, әкесі де, жақыны болып кетесіздер ғой. Таңертең тұрғаннан бастап кешкі ұйқыға дейін жандарында жүреміз. Әр баланың анасы да, әкесі де біз болып жүреміз жандарында. Енді бір күндік режимді айтып беріңізші, таңертең тұрасыздар. Біз таңертең сағат 8-де оянамыз. 8-де ояна салысымен балалар бет қолдарын жуады, одан кейін сағат 8 жарымда біз таңғы жаттығуға барамыз. Балалардың өмір салтын салауатты өмір ұстатамыз. Балалар шыныққаннан кейін бізде 5-10 минуттық уақытымыз бар, балалар киімдерін ауыстырып, одан кейін таңғы асқа келеді. Таңғы асты ішіп болғаннан кейін балалармен біз өзіміздің беседкамыз бар. Сонда барып біз балалармен таңертең әңгімелесеміз, кешегі күн қалай өтті, бүгінгі күннен қалай, қандай сенден үміт күтесіңдер, қандай нәрсе сендерге ұнайды, қандай ойын ойнағыларың келеді деп әр баланың өзінің жеке пікірін тыңдап шығамыз. Одан кейін бізде үнемі сағат 11-де өзіміздің линейкамыз болады. Сол линейкада біз іс шаралар өткіземіз. Сол іс шараларға байланысты біз күнделікті не би, өлең, топпен байланысты спорттық ойындар болсын. Біз сол 9-дан бастап 10:30-ға дейін біз 1:30 сағат уақыттың ішінде балалармен дайындаламыз. Балалармен қызықты билер, ойындар ұйымдастырамыз да. Біз сағат 11-дегі линейкамызға барамыз. Ол жерде бізде қызықты іс шара өтіп болғаннан кейін балаларымызды жинақтаймыз, балалар беті қолдарын жуып түскі асқа кетеді. Түскі аста біз өзіміз тамақтанады, өзінің расписание бойынша. Одан кейін тамақтанып болғаннан кейін бізде күнделікті күн тәртібіне байланысты бірінші, екінші топ жуынады, немесе келесі күнде 3-4 топ жуынады. Сол уақыт аралығында бір сағаттың ішінде отряд жуынуға кетеді, олар жуынады. Ал қалғандарымыз біз балаларды қызықтыру үшін ойындар ойнаймыз. Пионербол, футболдармен, біз де балалармен жұмыс жасап, олармен бірге ойнаймыз. Одан кейінгі күн тәртібінде бізде 2-4-ке дейін біз балалар тынышталдырамыз, ұйықтатамыз. Түскі үзіліс, балалар ұйықтайды, тынығады, кешкіге күштерін жинайды. Содан кейін оянып болғаннан кейін бізде екінші төрттік астан ішіп болғаннан кейін біз кешкі 5-те бізде іс шара өтеді. Күнделікті квест ойындары, немесе әр күнге бір күн арналған болады, сол күн бойынша іс шарамызды өткіземіз. Балалар қызықты қатысып, ойнап, күліп одан шыққаннан кейін кешкі асқа барамыз. Кешкі астан кейін біз тағы да балалармен коллективный ойындар ойнаймыз, одан кешкі 8-10-ға дейін бізде дискотека. Балалар қызықты дискотекаға қатысады. Кейде болады бізде 4-ші топтың балалары, ол 7-8-9 жастағы балалар. Олар кейде енді биден олар тез шаршайтын балалар, көбінесе билегілер келмейтін балалар болады. Біз оларға арнайы киноға алып барамыз. Олармен бірге
бірге мультфильм, өздеріне ұнайтын киноларын қосып беріп, солармен бірге кино көреміз. Сөйтіп күнделікті күнімізді солай өткіземіз. Сағат 10-да біз балалармен бірге ұйқыға кетеміз. Сөйтіп күннен күнге 10 күн өте шығады дейсіз. 10 күн тез өте шығады. Жалпы балалардың енді зейіні, қазіргі уақытта қызығушылығы әртүрлі ғой. Оларды қызықтыру қаншалықты оңай, не болмаса қаншалықты қиын? Мен баған айтып өткенде, әр баланың қызығушылығы әртүрлі. Өздері түсініп жата ма? Жоқ, бұл емес, бұл ойын емес, басқа ойынды ойнасақ деген сияқты. Иә, олар кейде өздерінің пікірлерін айтады. Бұл балалар, өз қазіргі балалар пікірлерін тез ашық айтатын балалар. Олар айтады, маған осы ойын ұнамайды, мен басқасын ойнағым келеді. Ол балалармен арнайы өздерінің топтан жасаймыз да балаларды. Олармен бірге басқа ойын ойнатамыз. Немесе билегін келмейді, анан істегін келмейді дейтін балалармен оларға да басқа өздеріне ұнайтын нәрселерін жасап беруге тырысамыз. Сол тәрбиеленушілердің бірі ортамызда. Азалия, қалың қалай? Жақсы. Нешедесің енді өзіңді көрермендерге таныстырып өтсен? Менің жасым онда. Мен Радуга лагеріне қатысамын. Иә. Өте ұнайды. Қай мектептен? Мен 37-ші мектептен. Неше күн болдың лагерде? Осы лагерде мен 5-6 күндей болдым. Қандай ой түйді, не ұнады? Мен өзіме жаңадан достар таптым. Көптеген үйірмелерге қатысамын. Қандай үйірмелер? Мен шашкиға және де кейде психологияға немесе коллективті ойындарға қатысамын. Достарың көп пе? Өте көп. Қыздар? Қыздар да бар, ұлдар да бар арасында, бірақ көбінесе қыздар. Келесі жылы тағы да келгің келе ме бұл жерге? Иә, келгім келеді. Тәрбиеленушілер қандай? Тәрбиеленушілер өте керемет, маған ұнайды. Әр күнде біз олармен бірге әңгімелесеміз. Өзіміздің күніміз қалай өтетінін айтамыз кейде. Жақсы. Шын мәнде енді осы эфирді міндетті түрде ата-аналар сондай бір тосып, күтіп жүрген эфирлердің бірі болайын деп тұр. Өйткені ең бастысы ата-ана 10 күн баласын қазір барлығы қалада ғой, жыраққа жібермейді, бұрынғыдай ауылды жерлерге көп қалдырмайды. Сондықтан да бұл ата-аналарға айтатын көптеген бүгінгі сауалдарға жауап тапты деп ойлаймын ата-аналар. Енді осы ретте Әсем ханым айтыңызшы, балалардың тамақтануы, тағы да ата-аналардың сондай бір түйткілді сұрақтар қойып жатады бізге, соған жауап ретінде. Енді ас адамның арқауы дейді, бұл жерде тамақтану бірінші кезекте. Балалар лагерді 5 уақыт тамақтанады. Жаңа атап өткенде таңғы ас, түскі ас, төрттік ас, кешкі ас және жеңіл ас деп айтады. Жатар алдында балалар тамақтанып алады. Яғни 5 уақыт құнарлы тамақтанады. Себебі ауа таза болғандықтан, жүгіріп, секіріп, спорттық ойындар ойнағандықтан балалар осылай 5 уақыт тамақтанады. Енді бұл тамақтың жасалуы, ас мәзірінің барлығын лагер медбикесі басшылыққа алып қарап отырады. Яғни сіз мамандарының ұйымдастыруымен, бақылауымен құрылған ас мәзірі 10 күнге арналған. Балалар жақсы тамақтанады, әрине таза болғаннан кейін тамақ бірінші кезекте жақсы жүреді. Арнайы маман қадағалайды? Қадағалайды, әрине қадағалайды. Ата-аналар келіп кетуі бұл жерге, бірінші күнді келіп кетіп, одан кейін алып қайтатын кезде келе ме, әлде қалай осы процесс? Енді бұл жерде ата-аналарға... Ата-аналар лагердің үшінші күні бізде лагер ашылуы үлкен салтанатты шара болады. Оған арнайы дайындаласыз? Оған арнайы бірінші, екінші күні дайындаламыз, үлкен дайындық, кім ән айтады, кім би билейді, қане топтық би шығарайық балар, флешмобы бар, лагердің 80 баласының ұйымдастырылған әні бар, өзіміздің ұран биіміз бар, ұйымдастырған тәрбиешілердің соның барлығын ұйымдастырып, бір үлкен, бір сағаттық концерттік бағдарлама жасаймыз. Ата-аналар келеді кешкілік жұмыстан кейін, сенім артып, бір баланың артынан тіпті атасы, апасы, 4-5 адам келетін күндерде болып жатады. Шектеу жоқ па? Шектеу жоқ жерде. Тек енді ата-аналарға келер алдында біз міндетті түрде ескертеміз, құрметті ата-аналар, лагерда зиянды тағамдар, яғни баланың денсаулығына зиян келтіретін, мысалы, йогурт, чипсы, кириешки дегендер, сондайларды әкелмесеңіздер деген ұсыныстарымыз болып жатады.
газдалған сусындарды кіргізбей жатамыз. Мен өзім қатты талап қоям ол жағына. Себебі үйде жүргенде енді балаға қандай таған берсе де орынды. Ал қала сыртында жүргендіктен үйден алыс болғандықтан ол жердегі тамақты біз қатаң жеті бақылаймыз. Я соны ата-аналарға үнемі ескертеміз. Ата-аналар тыңдап жатады, біздің ұсынысымызды құлақ асып жатады. Тыңдамайтын да ата-аналар болып жатады арасында. Жас ата-аналар бірінші рет лагерьге жіберген балаларын білмей жатады. Біз білген жоқпыз. Кешіріңіз, келесі жолы қайталанбайтын мұндай тағамдар деп жатады. Бірақ өкінішке орай, балалардың барлығы осы жаңағы денсаулыққа зиянды тағамдарға әуес, құмар. Я біз соның барлығын дәрігермен отырып, тәрбиешілермен отырып, түсіндіріп жұмыстарын жасаймыз, тәрбие жұмысын өткіземіз. Балалар, бұл тағам денсаулыққа өте зиян, оның орнына сен не лагердағы ыстық тамақ дайындалғанды же деп осындай түсіндіру жұмыстарын айтып жатамыз. Иә, қандай адам болса, соншалық мінез болады, сонша түрлі ата-ана болады, пікір болады, пікір болады, иә. Талас жоқ, әркім өзінше баласын тәрбиелейді. Десе де сіз айттыңыз, тәрбие жұмыстарын жүргіземіз дедіңіз. Балалардың тәрбиесіне осы ретте жалпы қандай баға бересіз? Енді қазіргі таңда балалар көбі мына желіде отырғандықтан ба, осы байланыстың көптігі ме, балалар ашуланшақ көбіне сөз көтер алмай жатады. Қалжыңды көтер алмай жатады бір-бірінің. Сондай кезде біз балаларды, ең біздің мақсатымыз енді балаларды достастыру, адамгершілікке баулу, патриоттық сезімін ояту бұл жерде болғандықтан тәрбие жұмысын жүргіземіз. Топтарды жеке-жеке жинап ап, дос болайық бірге, танысайық, бірге фотоға түсіріп, мысалы, ойларын тыңдап балалар, ойларын барынша жақындастыруға тырысамыз. Әсіресе бірінші, екінші, үшінші күн балаларды жақындастыру жұмыстарын терең жұмыс жасаймыз. Одан ары қарата лагердің іс-шарасы қызықты өткендіктен балалар соңғы күндері тіпті үйлеріне қайтарда қоштасуда жылап, бір-бірін қимай, қазіргі заман тілімен айтқанда группа ашып алып, одан кейін қалаға барғанда бір-бірімен кездесіп, тәрбиешілермен араласып, тіпті келесі жылында бір-бірімен хабарласып, сен қай сезонға барасың, мен де сол сезонға барамын, немесе Әсем ауытқанына, мені де ана бала баратын сезонға жазшы деген, сондай балалардың ұсыныстарын біз бірінші кезекте қабылдаймыз. Бұның өз үлкен тәрбие деп ойлаймыз. Тәрбие, үлкен тәрбие бұларда, иә. Сіздер құрақ ұшып балаларды қарсы алып, түрлі жаңағы үйірмелерге қатыстырып жатасыздар. Бұның барлығы біріншіден ортаға сіңуге, өзін өзі көрсете алуға, елдің алдында, топтың алдында емен жарқын сөйлеуіне тікелей әсер етіп отырсыздар. Осы бағдарламаның орайында мен мысалы сенім артып ата-аналарға айтар едім. Бізге сенім артқан ата-аналар біздің қолымызға табыс етіп, 10 күн бойы бала сіздікі демалсын деп бізге сенім артып, кейбір ата-аналар мүлдемге байланысқа шықпайтын, мүлдемге баласын іздеп келмейтін де ата-аналар болады, иә? Енді сенім артады. Тіпті осы орайда айта кетуге болады, бір жыл емес, бір 5-6 жыл қатарынан демалып келе жатқан балалар да бар осы лагерімізде, иә. Өз баламыздай болып кетеді ол балалар. Хабардың басында айтқан едік, 15-ші маусымнан бастап Алакөл жағалауындағы Ржарайым жазғы лагері жұмыс істеуін бастады деп. Жалпы Семейден де балалар қатысты дедіңіз. Бұның жайын тарқатып айтсаңыз. Бізде бізде жаңағы Қазақстан халқына қорының жаздық жолдама жобасы аясында екі республикалық лагерь жұмыс жасады, яғни біреуі Алматы қаласында орналасқан. Оған маусым айында барған болатын болса 40 белсенді оқушы бізде. Және де осы шілде айында Үржар ауданының Қабанбай ауылындағы Үржарайым лагеріне тағы да Семей өңірінен 40 оқушы барды. 10 күн ол балалар демалып қайтты, күні кеше ғана келді. Балалар жағдайы жақсы. Балалар жаңағы бір-бірімен танысып бара жатқанда, мысалы мен өзім бардым, бара жатқанда балалар жолда андай тұйық бір-бірімен араласпай, танымай, иә, сондай болған. Ал қайтқанда уже бір-бірімен араласып, сөйлесіп, жаңағы ата-аналарына келіп табыстағанда бір-бірін қимай, жылап,
қалаға келгенде жаңағы араласып тұрайық деп уже басқандай ерекше әсермен келді. Барлығы риза, бізді де мұғалімдерді де ар жақтағы тәрбиешілерді де қиымай құшақтап және де айта кететіні ол жақтағы тәрбиешілер және осы Абай облысы бойынша барды осы шілде айында оқушылар. Соның ішінде ең жақсы деп біздің Семей қаласына өте күшті баға берді, иә. Ұлдары да, қыздары да сондай тәрбиелі. Қай жағынан болсын жаңағы тез нетеді, іліп әкетеді деп қандай ойын болмасын, қандай іс-шара болмасын, ұйымшыл балалар деп біздің Семей қаласын мақтап жатыр. Соған өте дән риза болдық. Оқушылардың барлығы риза, ата-аналар да ризашылықтарын білдіріп, келесі жылы тағы да болама деген сияқты, сондай өздерінің тағы да келгіміз келеді деп өздерінің ұсыныстарын білдіріп жатыр. Ерекше шабытпен оралды дейсіз бе? Осы ретте Бибігүл ханым, мен де сізге осы орайлы сұрақты қойғым келіп тұр. Сіздер де өздеріңіздің лагерь жұмыс барысында қауіпсіздік шаралары жөнінде ақпараттық жұмыстар жүргізетін шығарсыздар. Иә, біз тәрбиешілермен жеке лагерь басшысы жеке жиналыс өткізеді, сол кезде барлығын бізге түсіндіріп айтады. Біз сол күні балалармен күнделікті жолда жүру ережесін, біз енді жолы көп шықпаймыз енді сонда да, кейде бұл сондай нәрселерді айтамыз. Өрт, біз енді орманда орналасқанбыз ғой, сондықтан ондай нәрселерге әуес болмаңыздар деп ондай көп нәрселерді айтамыз ережелерді. Қауіпсіздік ережелерін барлығын сақтаймыз, балаларға барлығын түсіндіріп айтамыз. Бізде оған тәрбиешілер де, лагерь басшысы да барлығы соған жауапты. Күнделікті балалармен әңгімені жүргіземіз. Жақсы, енді Әсем ханым, жас қанат жазғы сауықтыру лагерінде ерекше атап өтетін шаралар бар. Соның легін көрерменге түсінікті етсеңіз. Енді балалардың күнін әр күні бір-біріне ұқсамайтындай қызықты өткізу біздің басты міндетіміз, мақсатымыз. Жаңа атап өткендей таңғы жаттығудан бастап әртүрлі шаралар өтеді. Бізде енді жаңа Қазақстан бақытты балалық мекені каникул кезінде балалардың каникулын тиімді қызықты өткізу тұжырымдамасының негізінде тәрбиеленушілермен өтетін шаралар жоспары құрылды, үйірме жоспары құрылды. Я, оның барлығы балалардың жас ерекшелігіне қарай құрылған болатын. Енді атап өтетін болсақ, бізде үштілділікке, рәміздер күніне, және атап өткендей, Астана күніне атаулы даталарға байланысты шаралар бізде бірінші кезекте өтеді. Сонымен қатар балалардың, қазіргі балалардың ойымен де санасу керек, жұлдызды жұп өтеді, және Нептун күнін өткізу, ол сусыз балаларды ұстау мүмкін емес жаз кезінде лагерь болғандықтан. Жаз аруы, мысалы түске дейін қыздарымыздың бұрымды қыз байқау өтетін болса, түстен кейін ер азам ұлдарымызға жас қанат тарланы деген үлкен байқау өткіземіз. Ол жерде балалар белсене қатысып, ұйымшылдық көрсетіп, бір-біріне көмектесіп, жаңағы сюжетте көргенде картадан көйлектерін тігіп, біреуі бумагадан, салафаннан көйлектерін тігіп, біреуі таныстыруын дайындап жатса, біреуі шашын жөндеп жатады. Осындай береке бірлікпен бірнеше іс-шаралар бізде өтіп тұрады. Мысалы, тәуелсіздік күніне байланысты тәуелсіздік менің ұланым атты сурет байқауын өткіземіз ана жерде. Әлем балалар көзімен атты сурет байқауын өткіземіз. Жігіт Сұлтаны, бақытты балалық шақ байқауы, спорт ойындары, логикалық сұрақтар ойындары байланысты әртүрлі шаралар ұйымдастырып тұрады ол жерде. Шара ұйымдастырылмай, бір күнде лагерде өтпейді ол жерде. Иә, оны өзімізде куә болып қайтқан едік. Шын мәнінде 10 күн 10 түрлі бағдарламамен және де орта жас, орта жоғары топтарға байланысты, жас ерекшеліктеріне байланысты өтеді екен. Қуаныштымыз, шын мәнінде бұл енді тәрбиешілердің де үлкен жұмысы. Әр баланың көңілінен шығу, мінезіне қарау, көңіліне қарау. Тәрбиешілер қалай таңдалады? Тәрбиешілер енді бізде тәжірибелі, өзіміздің 36-шы мектептің мамандары, жылда барып жүрген, жұмыстың ретін, жүйесін білетін,
балармен тығыз жұмыс жасай алатын аға тәлімгер, мектеп психологы, дене шынықтыру пәні мұғалімі. Лагерьде енді үш топ болғаннан кейін үш тәрбиеші бар, музыкант бар, балармен жұмыс жасайтын ол жерде, психолог бар ол жерде жұмыс жасайтын. Сондықтан балармен жұмыс жасауға лайықты, мықты мамандар ол жерде қызмет атқарады. Ата-аналар тарапынан айтыла ма, балам еңбекке араласпайтын еді, еңбекке жасап үйретсеңіз? Әрине, ата-аналар бірінші күні балаларын бізге таңертең табыс еткен кезде айтады, менің балам тұйық еді, менің балам ән айтып микрофон ұстап көрмеп еді, немесе спорттық ойындарға келгенде менің балам әл жуаз, осыны қатыстырсаңыз дегенде біз оны түртіп аламыз. Ол ата-ананың ұсынысын барғаннан кейін ол ұсынысты қабыл аламыз міндетті түрде. Ата-аналар өзі үшінші күні келіп жаңағы лагердің ашылу салтанатын көріп балалардың ән айтып сахнада билеп балалардың көзі жанып тұрған кезде мүмкін емес, менің балам сахнаға шығып көрмеген, менің балам бірінші рет сахнаға шығып тұр деп ризашылығын білдіріп кеткенде бізге одан артық ештеңке жоқ, еңбегімізді бағаланып жатқаны деп ойлаймыз. Сол жерде бала болғаннан кейін жаңа айтып өттім ғой, әртүрлі бала болады ол жерде, иә, бір қырынан ашылып жатқан балалар болады, марапат алып қатысып үйге қуанып баратын балалар болады ана жерде. Енді осы жерде айта кету керек, ата-аналар енді балаларынан жырақта жүргеннен кейін балалар не ішіп жатыр, не жеп жатыр, жатын бөлмелері қандай, қандай шара өтіп жатыр дегенді бақылап отыру үшін қазіргі таңда ата-аналарға арнап группа ашып қойдық. Бірінші күннен бастап лагердің барлығын түсіреміз. Міне мынау баланың жатын бөлмесі, мынау ас бөлмесі, міне мынау түскі тамақ, мынау кешкі тамағы. Мына бүгін бізде мынандай іс-шара өтті. Бүгін бізде бұрымды қыздар, бүгін бізде Нептун күні, құрметті ата-аналар, бізде бүгін алғыс айту күні деп барлық іс-шараны ата-аналарға мейлінше түсіріп видеоға, фото, отчет жіберіп отыруға тырысамыз. Өйткені ата-аналардың алаңдаушылығы басым. Қазіргі таңда көріп жатсыздар ғой, қазір жан жақты ақпараттар көп деген сияқты. Иә, бұл үлкен қауіпсіздік бір жағынан, және де жауапкершілігі мол мамандардың жұмысы деп білеміз. Осы ретте Бибігүл ханым, сізге де сұрақ қойғым келеді, бірнеше жыл бойы үздіксіз келіп жүрген балалар бар ма? Иә, кішкентайынан бастап, қазір бізде бір қыз бар, кішкентайынан бастап келген, қазір ол 15 жаста, ол бізде екінші сезонда болған, қайтадан осы үшінші сезонға келді, себебі мен келесі жылы келе алмаймын ғой деп, қайтадан осы сезонда да ол тәрбиеленушіміз қатысып жатыр. Балаларға енді өзі бірінші рет барған балалар, бізде екінші сезонда көп, біз менде кішкентай балалар, екінші сезонда болған балаларын қайтадан осы сезонда путевканы алып, қайтадан өзімізге қайта оралды балалар. Балаларға өте қызықты, олар жылдан жылға келгілері келеді. Мысалы, біздің лагер биыл бірінші рет жұмыс жасап отыр, балалар шығармашылық сарайының тарапынан. Былтырғы лагер мен биылғы лагер балалар көп салыстырады ғой. Бұрыннан келе жатқан балалар айтады, биылдан бастап біздің лагеріміз өте керемет, тәрбиешілер де жақсы, түрлі шаралар өткізеді, бәрі керемет деген өздерінің үлкен пікірлерін айтып, ата-аналар өздерінің алғыстарын айтып, балалардың келесі жылы да келетіндерін, басқа қаладан да келген балалар да бар, олардың ата-аналары қорықпай балаларын өздерін ғана жіберіп отырғандар да бар. Енді ол кісілерге де рахмет, балаларға да үнемі біздің еңбегіміз ғой, енді біздің еңбегіміз балалар жылда келе бергені, ол біз өзімізге үлкен бір мадақ, жұмысымыздың жемісі балалардан көреміз. Психологияда да балалардың мінезі әртүрлі болады. Тұйық балалар, біреу шапшаң болады, иә. Қалай бір топқа үйлестіресіздер? Біз енді жас ерекшеліктеріне сай байланысты, біз топтарға бөліп тастадық. Әр топта өздерімен шамалас балалар болады. Бірінші күнде балалармен біз белсене жұмыс жасаймыз, бір-бірімен дос болу үшін, бір-бірімен таныстырамыз, ойындар, психологиялық тұрғыдан да тренингтер өткізіп, релаксация жасаймыз, балалар бір-бірімен ұйымшыл болу үшін. Ал балалар бір-бірімен ұйымшыл болу үшін бізде шаралар өткізген кезде балалар өздері біздің топ жеңгенде екен, біздің лагерьде өзінің ережесінде рейтинг бар. Біз әр шараға қатысқан сайын бізге бал қойылады, асханада тыныштықты сақтағанымыз үшін рыбка деп бал қояды бізде. Одан әр топ отрядтың ішінде тазалық болса, балалардың оған да рейтингке бал қойылады. Сондықтан балалар тырмысып, олар осы рейтинг үшін тырмысады, біз бірінші орын алайықшы, кубок бізде болсын деп балалар тырмысып, осыған
Бесіне қатсады, тұрмысады, иә, қатсады, тұрсады бәріне. Сондықтан балаларға бір-бірімен, бірінші, екінші күн қиын болады бір-бірімен, ал үшінші, төртінші күннен бастап бала бір-бірімен дос болады. Аяғында балалар бір-бірімен қоштасқысы келмейді, қимайды, жылайды, бізбен де, біз де жылаймыз, балаларды қимаймыз. Өйткені 10 күн балаларға біз үйреніп қаламыз ғой, балалармен бірге қимастық сезімі болады. Олар қазір енді интернет желісі дамыған, олар бір-бірінің телефондарын, номерларын алып алады. Өздерінің арнайы группаларымыз бар, сол группаларда әңгімелеседі, кездесіп тұрады. Келесі сезонға да сұранатын балалар да бар. Сен де кел, сен де кел деп өздерінің жаңа достарын табады балалар. Азалия, біз мектеп кезінде жазғы демалыстан оралғанда күзде, менің жазғы демалысым деп шығарма жазатынбыз. Енді сендер де жазсаңдар болашақта. Мақтап жазасың ба? Иә. Келесі жылы тағы да барғым келеді деп жазасың ба? Иә. Қандай нақты үйірмен ұнады саған? Маған... Қандай ойындар ұнады? Біз өзі көп деген ойындар ойнаймыз, және үйірмелер көп. Ең көп барғым келетіні ол шашки үйірмесі. Өзім шашки ойнап үйрен қалғанмын, сондықтан да... Бұрыннан ойнап жүрдің? Иә, бұрыннан да ойнап жүрдім. Сондықтан да тағы да сол үйірмеге қатысқым келіп жүр. Жақсы. Жалпы үйірмеге, нақты шашки үйірмесінде сен өзіңді қалай сезінесің? Нақты шашки үйірмесінде мен өзімді жақсы сезінемін, өйткені біз ойнаймыз. Шапшаңдыққа үйретеді? Иә, шапшаңдыққа үйретеді. Тез ойлауға? Маған сол қаттымайды. Қымбат сарапшылар, енді біз бүгін балалардың жайын қозғадық, оның ішінде балалардың жазғы демалысы тақырыбын алып, ойларды ортаға салдық. Балалардың жазғы демалысы деп біз нақты сіздерден бір-екі ауыз қорытынды сұрағымыз келеді. Балалардың жазғы демалысы, Мәдина ханым, сіздің ойыңызша? Балалардың жазғы демалысы өте жақсы, жаңағы әр бала 100% қамтылған, және де ол біздің басты мақсатымыз, жаңағы балалардың қауіпсіздігі осы жазғы үш ай бойы балалардың жаңағы бос уақытын тиімді пайдалану, бұл біздің басты мақсатымыз болып табылады, сондықтан да бұның барлығы біздің жіті назарымызда жүреді. 13 жыл бойы қалтқысыз балалардың дамуына, оның ішінде балалардың жазғы демалысының тиімді өтуіне қалтқысыз жұмыс жасап жүрген Жасқанат жазғы сауықтыру лагерінің басшысы, Әсем ханым, сіздің ойыңызды білсек. Жасқанат жазғы сауықтыру лагерінде де Азалия сияқты тамаша, дарынды, талантты, өнерлі балалар өте бізде көп. Ондай балалар келсе нұр үстіне нұр, қуанамыз біз ондай балалар келіп жатқанына. Енді жазғы лагерь деген сөзді ұғымында балалардың келесі оқу жылына деген күш қуатын жинау, жаңа серпін, жаңа белес, шығармашылық деген сондай ойдамыз, түсінеміз. Балаларды асыға тосамыз, балалар байлығымыз, біздің келешегіміз, жаңа Қазақстанның болашағы осы кішкентай бөбектердің қолында. Сондықтан біз барынша, мейлінше мейірімізді төгіп, балаларға барлық жағдайды жасауға тырысамыз. Рахмет. Бибігүл ханым, сіздің ойыңызша, балалардың жазғы демалысы? Балалардың жазғы демалысы, біз Радуга кемп лагерінде балаларды 10 күн сауықтырамыз. Қалай сауықтырамыз? Таза ауада, 5 уақыт пайдалы тамақтармен, жаңа достармен сауығады балалар. Күнделікті жаттығулар жасалады, балалардың денсаулықтары нығаяды, ауасы таза, бәрі жақсы. Мен ойлаймын, балалардың ең бастысы 10 күн балалар телефонсыз, қазіргі заман ең өзекті мәселесі сол ғой, 10 күн бала телефонсыз, жаңа достармен, жаңа іс-шараларға, өзінің өнерлерін дамытуға, келесі оқу жылына өздерінің күштерімен, серпіндерімен өнерлерін ашып, осындай жазғы сауықтыру лагерінде қатысады деп ойлаймын. Құрметті ханымдар, сіздерге ерекше алғыс білдіреміз. Бүгінгі тақырыбымызды барынша тарқатып, ең бастысы ата-аналарға, аналарға ерекше түсінікті етіп айтып бердіңіздер. Болашақта жемісті күндеріңіз көп болсын дейміз. Ұстаздан шәкірттеріңіз көп болсын. Сіздерге ерекше ризашылығымызды білдіреміз. Қымбатты көрермен, Алдаспанның бүгінгі алаңында еркін сөйледік. Осы жерден түйіндейміз. Аман болайық, сау болайық.